төбесінен ұрсын, көк туымды қорлағандарды айтам, атында қылығында аузыма алғым жоқ. Қарасқан алғыс қағынған қарғы салат деген халқымыз. Амандықтарыңызды тілеймін, аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Ел президенті жарлыққа қол қойды, үндеу жариялады. 2021 жылдың 10 қаңтарында Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісімен мәслихаттар сайлау өтеді. Пандемияға қарамастан экономикалық өсім сақталды. Алматы облысының 9 айлық даму қорытындылары жарияланды. Құдайға құрмет ел салты, елге құрмет ер даңқы. Талдықорғанда 3000 адам сиятын мешіт ашылды. Президент аманатын табыстады. Білім беру ісінің үздігі Валентина Спиридонова алтын барыс төсбелгісімен марапатталды. Тыйым талаптарды орындамағандар сан соқты. Мониторингтік топтар жұмысы күшейіп жатыр. Балық шаруашылығында ихтиолог мамандар тапшы. Саладағылар өздеріне қажетті мамандарды өздері оқытып алып жатыр. Спорт саулық тірегі. Қарасаз ауылында аманат қоғамдық қорының қолдауымен спорт кешені қолданысқа берілді. Өмірге құштар сұлулыққа ынтық. Екі аяқ бір қолдан айырылса да Бұлғын Жұмабекова қылқаламын тастаған жоқ. Аққан жұлдыз құласа, облыстық драма театрында Әбу Насыр әл-Фараби бабамыздың 1150 жылдығына орай жаңа туынды сахналанды. Жыл жақын, бұйыртса тарихи жыл, ел тәуелсіздігіне 30 жыл толады, жыл басында мәжіліс пен мәслихаттардың сайлауы да болады. Аптада ел президенті жарлыққа қол қойды, үндеу жариялады, 10 қаңтарға белгіледі, ел біледі, дайындық жан жақты. Сайлау алды кезеңде саяси жаңғыру, көп партиялылықты дамыту және еліміздің қоғамдық саяси өміріне азаматтардың қатысу аясын кеңейту жөнінде шаралар қабылданды. Нақтысы, парламенттік оппозиция институты құрылды. Партиялық тізімге әйелдер мен жастар үшін 30%-дық квота енгізілді. Және алдағы мәслихаттар сайлауы партиялық тізім бойынша өтеді. Алдыңғысы бойынша заңнамаға өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Соңғы екеуі ел тарихында алғаш рет. Президент пайымынша жаңа бастамалар партияларға саяси жүйедегі ұстанымдарын нығайтуға қосымша мүмкіндіктер береді. Қазақстан Республикасы азаматтығында тұратын және аумағында соңғы 10 жылда тұрақты тұрып жатқан адам парламент депутаты бола алады. Жасы 30-ға толған, жоғары білімді және кемінде 5 жыл жұмыс өтілі бар. Тиісті облыстың республикалық маңызы бар қаланың не республика астанасының аумағында кемінде 3 жыл тұрақты тұрып жатқан адам сенат депутаты бола алады. Жасы 25-ке толған адам мәжіліс депутаты бола алады. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің сайлау жөніндегі заңға сәйкес саяси науқан алдыңғы шақырылым өкілеттілігі аяқталуына кемінде 2 ай қалғанда өткізіледі. Саяси партиялар төменгі палата мүшелеріне үміткерлерді алдын ала іріктеп, орталық сайлау комиссиясына жібереді. Қазақстан халқы ассамблеясы да жоғары кеңес шешімімен кандидаттар ұсына алады. Бірінші, Қазақстан Республикасының парламенті және оның депутаттарының мәртебесі туралы конституциялық заңға және Қазақстан Республикасы парламенті комитеттері мен комиссиялары туралы заңға түзетулер енгізу арқылы парламенттік оппозиция институтын құру мәселесі қарастырылатын және оның қызметін регламенттейтін өзгерістер мен толықтырулар жасалды. Енді парламент мәжілісі тұрақты комитеттерінің бір төрағасы мен екі хатшысы парламенттік оппозиция депутаттары арасынан сайланады. Кандидаттар тізімін ұсыну саяси науқан болатын күннен 40 тәулік бұрын жергілікті уақыт бойынша 18:00-де тоқтатылады. Бұл ретте сайлауға қатысушылар тиісті жарна төлеуге міндетті. Ол әрбір үміткерге ең төменгі жалақы мөлшерінен 15 есе көп. Бұл қаражат 7%-дан көп дауыс жинаған партияға қайтарып беріледі. Олай болмаған жағдайда жарна толық көлемде республикалық бюджетке аударылады. Партиялық тізімге қатысты тағы бір өзгеріс. Екінші, Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы конституциялық заңға және саяси партиялар туралы заңда қарастырылған ережелер бойынша парламенттік тәжірибемізде алғаш рет партиялық тізімге әйелдер мен жастар үшін 30%-дық квота енгізілді. Бұл норма парламентке және жергілікті өкілді органдарға әйелдер мен жастарды тартудың тиімді жолы ретінде олардың еліміздегі қоғамдық саяси үрдістерге белсенді қатысуына септігін тигізеді.
Алдағы мәслихаттар сайлауы алғаш рет партиялық тізім бойынша өтеді. Тіркеуден кейін орталық сайлау комиссиясы кімдердің саяси додаға түсетінін жариялап, бұқараға таныстырады. Для избрания в депутаты мажилиса. Мәжіліс депутаттары мен мәслихат депутаттарын сайлауды бірге өткізу қолданыстағы заңнамаға қайшы келмейтінін және қазіргі жағдайда объективті негізделген шешім. Біріктірілген науқан бұл бюджетті үнемдеу және пандемия жағдайында негізделген әлеуметтік байланыстарды азайту. Парламент мәжілісі мен мәслихаттар депутаттарын сайлау кезінде ұсыну, тіркеу және сайлау алдындағы үгіт мерзімдеріне тоқталып, партиялық тізімдерді ұсыну мен тіркеу мерзімдерін тиісінше 6 күнге қысқартуды ұсынамын. Тәуелсіздік алғалы елімізде парламент сайлауы 6 мәрте өткізілді. Ең әуелгісі 1995 жылы болды. Ол кезде төменгі палата құрамына 67 депутат сайланған болатын. Ал мәжілістің соңғы сайлауы 2016 жылы өтті. Ол науқанға 65 партия қатысып, оның үшеуі 7%-дан көп дауыс жинап, заң шығарушы органның мандатына ие болды. Ол кезде депутаттық корпустың 60% жаңарған болатын. Қазір парламенттегі ең ірі фракция Нұр Отан партиясынікі. Оның құрамында 84 депутат бар. Ал Ақжол және Коммунистер партиясында 7 депутаттан. Мәжілістегі жалпы депутат саны 107 адам. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Онлайн өтпейді. Әдеттегідей қағаз бюллетен болады. Сайлау туралы заңымызда онлайн дауыс беру үрдісі қарастырылмаған. Бұл туралы аптада Қазақстан Республикасының орталық сайлау комиссиясының төрағасы Берік Имашев мәлім етті. Жаңалық шыққалы жұрт елеңдесіп жүр. Бір тобын сайлаудың парқы, келесісін нарқы мазалайды. Орталық сайлау комиссиясының хатшысы Сәбиля Мұстафинаның ақпарынша, науқан шығыстарының болжамды сметасы 15,3 миллиард теңге. Екі сайлау біріктірілді. Олай болмағанда шығын 25 миллиард теңге болуы тиісті. Ал әзірлікке уақыт бар, 70 күннен аса. Қасым Жомарт Кемелұлы өз айтқандай барлық саяси партиялардың жан-жақты дайындығына уақыт жеткілікті. Орталық сайлау комиссиясы мен бас прокуратура сайлаудың заңдылығын, ашықтығын, әділдігін сақтау үшін тұрақты бақылау жүргізіп отырады. Маңызды науқанға ел бойынша әзірлік басталып кетті. Жетісулықтар да жауапкершілік жүгін айқын сезініп, сапалы әрі әділ өтуіне негіз қалай бастады. Аптада аталған тақырыпта Алматы облысының әкімі Амандық Баталов та жиын өткізді. Жауаптылар басты талабы президент пәрмендерін бұлжытпай орындау, әрі сайлау және сайлау алды кезеңде санитарлық-эпидемиологиялық қауіпсіздік шараларын толық қамтамасыз ету. Я вас призываю к ответственности. Бұл аса маңызды сайлау. Барлықтарыңызды жауапты болуға шақырамын. Әрбіріңіз бұл шараның маңызы мен салмағын сезініңіздер. Жергілікті жерде сайлауға дайындық жұмыстарын пысықтап, кері байланысты нығайтыңыздар. Ел даму жолындағы ортақ мүддеге бір кісідей атсалысуымыз керек. Пандемия кедергі келтіре алмады. Алматы облысы 9 ай ішінде әлеуметтік экономикалық даму қарқынын сақтады. Негізгі салалар 3.90-ды жақсы көрсеткіштермен аяқтады. Аптада Амандық Баталов облыстық мәслихаттың 62-ші сессиясына қатысып, депутаттар алдында есеп берді. Бірлесе атқарған жұмыстарды қорытып, алдағы мақсат міндеттерді де таныстыра кетті. Онлайн есеп, пандемия кедергемес, көрсеткіштер кесек, 9 ай жетсулықтардың 7000 сағатқа жуық тірлігі. Амандық Баталып негізгілерін айтты, 25 минутқа сыйғызды. Өнеркәсіпте өсім 3.1%, ауыл шаруашылықта 2.4%, құрылыста 11.6% құрады. 712.4000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. 8.8% өсіммен 437 миллиард теңгеге инвестиция тартылды. Мемлекеттік бюджетке 401,7 миллиард теңге түсім қамтамасыз етілді. Оның ішінде меншікті кірістер 27%-ке өсіп, 203,6 миллиард теңгені құрады. Экономика жаңа сипатта дамуы тиіс, диверсификациялы, технологиялы. Президент жолдауының талабы. Алматы облысы үшін бұл өңдеуші сала. 9 айда өсім 4.2%-дан асыпты. Аймағырысын Maraven Food, Lukoil сынды трансұлттық компаниялар тасытты. Жаңалық Наурыз Агро, Отан Green Food атты екі ірі құс фабрикасы ашылды. Есте болар, жыл басында қарапайым заттар экономикасы билікті біраз
жасытты. Бар жоғы 8 жобатын, бүгінде 176-ға жетті. Аграрлы облыс тарихта бірінші рет өнеркәсіп ауқымын 1 триллион тенгеден асыртты. Ауыл шаруашылығы жыл соңын 894 миллиард тенгемен аяқтамақ. Ауыл шаруашылығын қолдауға ағымдағы жылы 46,1 миллиард тенге бөлінді. Оның ішінде 46 миллиард тенге субсидиялар. Бүгінгі күні масақты дақылдарды жинау аяқталды. 794 мың тонна астық бастырылды. Шамамен 1,9 миллион тонна көкөніс пен картоп, 130 мың тонна жеміс жиналды. 500 мың тонна қант қызылшасын жинап, 20 мың тонна қант өндіру жоспарлануда. Баталыптың басты жеңісі қант зауыттарын жаңғыртуы, ашылғалы жұмысы жүйеленді. Болашаққа батыл жоспарлар жасауға негіз. 2023 жылы көбейе түседі қант әппақ, аймақ мемлекеттік сұраныстың 70%-ын жаппақ. Тындырымды ісі бір ирригация. Ислам Даму банкінен өзге 5,1 миллиард теңгеге арық атыздар аршылып, жаңартылып жатыр. Мал құс өсті, өңірде сүт фермасы 82-ге, бордақы алаңы 106-ға жетті. Өз сұранысымызды жауып, экспортқа да шығарып жатыр. Агрокешен 9 айда 93 миллион долларға жуық азық-түлікті шетел асырыпты. Строительство жилья за 9 месяцев введено 712,4 тысяч квадратных метров с ростом на 76%. Дамуды айғақтар бір сала құрылыс. 9 айда жетсулықтарға 700 мың шаршы метрден аса баспана беріліпті. Үйге кіргені енді кілт берері бар. Биылғы жоспар 2843 жанұяны үйлі ету. Үштен бірі көп балалылар. Халыққа керегі сапалы сумен жылу жол. Сумен қамту жыл соңында 91, газбен қамту 30%-дан асуы тиіс. Жаңа жылда көгілдір отын қызығын 1 миллион 100 адам көреді. Амандық Баталыптың жемісті тағы бір бастамасы блоктық модульді қазандықтар. 21-і 129 көпқабатты үйді жылытып жатыр. Тағы жасалып жобаланып жатқандары бар. Жолдар да жаңалануда. Биыл тек жергілікті бюджеттен жұмыспен қамтудың жол картасын қосқанда 61,7 миллиард теңге бөлінді. 347 елді мекенде ауылішілік жолдар жөнделіп жатыр. Ал білімде 32 нысан құрылысы жүруде. Бірінші қазанда 6 мектеп пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін тағы 2 мектеп пайдалануға беріледі. Қалғандары 2025 жылы аяқталады. Ескі автобустарды ауыстыру үшін мектептерге 1 миллиард теңгеге 770 автобус сатып алынды. 75-те 7000 бірлік компьютерлік техниканы сатып алуға 12-де 6 миллиард теңге бөлінді. Жеткізу 30-шы қазанға дейін аяқталады. Пандемия тірлікті тоқтата алмады, бірақ түзетулер енгізді. Шағын және орта бизнестен 5000-нан аса субъекті зардап шекті. Дағдарысқа қарсы шаралар шатқаяқтатпады. Салықтық жеңілдіктер алды, несиелері шегерілді, аренда төлемдерінен босатылды. Кәсіпкерлікті қолдауға түрлі қаржы көздерінен 16 миллиард теңгеден аса сома бөлінді. Алда жағдай қандай болары белгісіз. Әкім биыл әлеуметтік маңызды азық-түлік бағасын тұрақтандыруға 2 миллиард теңге бағыттады. 7000 тонна азық-түлік сатылып алынды. Тағысын тағы. Аз айтылып жүрген жоқ медицина жағы. Депутаттар онсыз да білетін, әкімнің іскерлігін мойындап жүретін. Екі-үшеуі онлайн үрдісте алғыстарын айтты. Қиын-қыстау кезеңде үнемі халықтың арасынан табылып, ел игілігі облысымыздың өркендеуі үшін атқарып жатқан ұлан-ғайыр еңбегіңізді халық бағалап, жерлестеріміз шексіз алғыс білдіруде. Өңір басшысы ретінде облысты жан-жақты дамыту ісіндегі қызметіңізге толағай табыс, мықты денсаулық тілей отырып, еңбегіңізді жоғары деңгейде бағалаймын. Сессия соңында облыстың 2020-2022 жылдарға арналған бюджетінің жобасына өзгерістер енгізілді. Елең еткізер тұсы, жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша Алматы облысына тиесілі трансферттер 3,2 миллиард теңгеге қысқарыпты. Десе де бұл дәнеңе емес. Аталған бағдарлама бойынша дәл Алматы облысындағыдай қомақты қаржы алған аймақ жоқтың қасы. 1051 жоба мақұлданған. Атқарушы биліктің іскерлігі ел игілігі. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Мешіт кеңейсе, күнәһарлық есігі тарылады, бас сұққандар пендешіліктен арылады. Даусыз ақиқат. Аптада Талдықорғанда 3000 адам еркін сиятын мешіт ашылды. Алла үйі тәубе деп аталады.
Зәулім қала ажарында айшықтай түсті 40 метрлі қос мұнарасы бар. Талдықорғандықтарды иманды тірлікке ұйытып, кіреберісте мен мұндалап тұр. Құдайға құрмет, ел салты, елге құрмет, ер даңқы. Еңселі мешіт құрылысына Болат Назарбаев мұрындық болыпты. Салихалы ұрпағатты қоғамдық қоры бар. Соңғы үш жылда Жетісу жерінде үш мешіт салып берді. Үлкені 1000 адам сиятын Алматыдағысы еді. Талдықорғандағысы одан үш есе үлкен. Ашылуына қор құрылтайшысы Болат Назарбаев, бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы және облыс әкімі Амандық Баталыптар қатысты. Мешіт Алланың жердегі үйі, жүрекке иман ұялататын, діни азық алатын орынға тәубе атауы беріліпті. Ерекше архитектурамен салынған аумағы жарты гектар. Ғимарат үш деңгейден тұрады, жертөле және бірінші-екінші қабат. Жиналған жамағат алдында ашылу рәсімі Алланың сөзімен басталды. Бисмиллахиррахманиррахим. Қазақстан тәуелсіздігін алған жылы ел аумағында тек 68 мешіт болған. Қазіргіні мұндай мінәжәт орны 3000-ға жуық. Алматы облысы бойынша 471 мешіт бар. Оның 197-сі Талдықорған өңірінде орналасқан. Жаңа құлшылық орнының ашылуы күндердің сұлтаны қасиетті жұмамен тұспа-тұс келді. Сауабы мол іске қолдау білдіріп, жер-жерде мешіт салып жатқан ел ағалары мен мұсылман қауымға бас мүфти алғыс айтты. Но керемет Алланың үйінің сауабын өздеріңізге Алла нәсіп етсін. Осы Алла Тағаланың үйіне келіп, тәубе етіп, Аллаға шүкір етіп, Аллаға құлшылық етіп көркейтеді екен. Алла Тағала осындай мешіттерімізді көркейтетін жамағатпен осы Алланың үйін толтырсын дейміз. Алла Тағала жамағатпен безендіріп осы Алланың үйін жамағатына аузы біршілік нәсіп етсін. Салтанатты шарада қоғам қайраткерлері мен ақсақалдар да игі іске мұрындық болғандарға ризашылықтарын білдірді. Мешіт бірлік пен ынтымақтың, имандылық пен бауырмашылдықтың рухани қайнар көзі. Мешіт кезгелген мүмін мұсылманды тіліне, нәсіліне, ұлтына қарап бөле жармай бастарын бір жерге тоғыстыратын қасиетті де қастерлі орын деді облыс әкімі Амандық Баталов құттықтау сөзінде. Мен мынау керемет мешіт ашылғанға қуанып отырмын. Жаңа Наурызбай қажының айтқанындай, дәл жолдың бойында, Талдықорғанға кіре берісте, қаланың көркінде қалай биікке көтеріп тұр. Ең бірінші осы жерге қазіргі кезде мынау елбасының үлкен бағдарламасының арқасында рухани жаңғыру, жастар келіп осы жерде Алла Тағалаға жақын болады. Қазір міне мынау Нұрбол бауырыма, ана қордың жігіттеріне мен шын жүректен жер жаннаты Жетісудың халқынан басым деп рахмет айтқым келеді. Осындай орындар көп болу керек. Осындай орындар қазіргі кезде керек. Құтты болсын дегім келеді. Жаңа құлшылық үйінің алтын түсті күмбезі алыстан мен мұндалап қаланың кіреберісіне құт кіргізіп көркін арттырып тұр. Дұға етіп келуші мұсылмандарға осындай сый жасаған ел ағасы мен бас мүфти иығына өңірдің ақсақалдар алқасы шапан жапты. Артынша бісмілла деп мешіт ташты. Жиналғандарға бас мүфти жаңа мешіт имамын таныстырды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының арнайы бұйрығы оқылып, Керімбек Дауытов Тәубе мешітінің бас имамы болып тағайындалды. Өлі разы болмай, тірі байымас деген жамағат болып, өмірден озған ата-баба рухына Құран бағыштады. Алмат Хамид, Мәди Байбосынов, Ғабит Қабдрахман, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Мешіт ашылуы жұмада болды. Әрі 2020 жыл білесіздер мүптияттың құрылғанына 30 жыл толды. Сондықтан бас мүпти Наурызбай Қажы Тағанұлы Талдықорғанға құр келмепті. Қолында 10 әлжуаз отбасына ордерлері бар. Шаңырақ беріп, шаттандырып кетті. Ел үлесі пәтергатты қайырымдылық жобасы сеп. Ақсу Сархан Панфилов ауданының азаматтары иман мешітіне жинап, қолдарына кілттерін табыс етті. Бірден 10 отбасының қуанышы, барлығы үйге нақ мұқтаждар. Алды өз үйі өлең төсегін 5-10 жылдап тосты, күтті. Міне күндердің сұлтаны жұмада тілектері қабыл болды. Шаңырақ алып шаттанып жатыр. Бірі жаркенттік Айым Тоқсанова. Жаркенттікімін, Көктал ауылданан. Енді осы Дүшат Кәрі деген имамымыз бізге көмектесіп жатыр.
сол жердің ауылдың балалары да бәрі көмектеседі бізге. Ақшылай да беріп атыр, көмектесіп атыр. Енді үш пәтерімізге міне енді кілтті беріп тапсырды. Енді Құдай берсе кіреміз, аманшылық болса. Бәріңіз үйіңіз осындай енді бұйырсын, бәрі жақсылық бола берсін. Айым 90-вадан бөлек баспаналар 9 отбасына үлестірілді. Қуаныш иелері Ақсу, Сарқан, Алагөл, Панфилов ауданынан арнайы шақыртылды. Қайырымдылыққа әр аудан қаладағы қалталы азаматтар мұрындық болған. Мүмкіндігінше қаржы жинап, түскен 25 миллион теңгеге 10 пәтер сатып алынды. Қайырлы істің басқасында жүрген жомарт жандарға бас мүфти алғысын айтты. Жетісулықтардың бірлік пен тынымды тірліктерін көпке үлгі етті. Пәтер берген көмектесіп жатқан жандарға олар әрине көп, соның бірнешеуіне бүгін қазір осы Алланың үйінде алғысымыз беріп жатырмыз. Сол азаматтарға Алла разы болсын, үлкен рахмет айтамыз. Осылай елге көмектесетіндей жағдайды Алла сіздерге бұдан да көбірек беруін Алла нәсіп етсін деймін. Үлкен рахмет баршаңызға. Жауапты әрі сауаптамал мұнымен біткен жоқ. Тап осы күні қайырымдылық керуені жолға шықты. 11 тонна азық түлік, 10 тонна қатты отын тиелген жүк көліктері әр ауданға жөнелтілді. Мұқтаждарға үлестірілмек. Сапарында бас мүфти Талдықорғандағы медицина қызметкерлерімен кездесті. Қазіргі күннің қаһармандары саналатын сала өкілдеріне алғыс айтып, бір қатарына табанды еңбегі үшін алғыс хат табыстады. Мұнан соң еліміздегі бас діни бірлестіктің төрағасы жаңадан салынған инфекциялық аурухана ішін аралап көрді. Мүмкіндіктерімен танысты. Осы жерде емдеу мекемесіне зекет қоры атынан қан қысымын өлшейтін 17 құрылғымен құны 500,000 болатын ИВЛ аппаратын табыстады. Наурызбай Қажы Тағанұлы жылы жүздесуін студенттер қалашығында жалғады. Ерікті жастармен пікір алмасып, имани қызмет, имани құндылық жайлы ой өрбітті. Имандылық құндылықтарын сақтауда ақсақалдар мен аға буынның ықпалы зор. Сапарында бас мүфти жетісулық имамдар мен зиялы қауым өкілдерімен де кездесті. Ұрпақ сабақтастығы діннің асыл құндылықтары әдет ғұрып жайлы кеңінен айтып берді. Кабжат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенше, Айдос Қалиев, жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Еңбек еленуімен құнды аптада Қаратал ауданының тұрғыны ұлағатты ұстаз Валентина Спиридонова алтын барыс төсбелгісімен марапатталды. Кемел Тоқаев атындағы қордың төрайымы өскелең буынға сапалы білім саналы тәрбие берген ол өлке тарихында жинақтап қаттап жүрген жандардың бірі. Мәртебелі марапат Астанадан арнайы жолданыпты. Президент аманатын аймақ басшысы Амандық Баталов табыс етті. Расында да еңбек еленуімен құнды бүгінде Валентина Спиридонова Қараталдағы ұлағатты ұстаз. Кемел Тоқаев қорының төрайымы 15 жыл аталған мектепте басшылық қызмет жасады. Енді соңғы 10 жылда осы мекемедегі Кемел Тоқаев атындағы қорға жетекшілік етіп келеді. Ұйым арқылы жас ұрпақтың оқып-тоқуына ұдайы қолдау білдіріп отыр. Бүгінге дейін мектеп түлектеріне еліміздің жоғары оқу орнынан 50 грант бөліп, аз қамтылған көпбалалы отбасы балаларының тегін білім алуына атсалысты. Сан жылғы еңбегі қалыс қалмай мемлекет басшысының алғыс хаты берілді. Мұнымен қоса алтын барыс төсбелгісін кеудесіне тақты. Елордадан жеткен мәртебелі марапатты облыс әкімі Амандық Баталов табыстады. Ұлы жолда жүрген ұлағатты жанды аймақ басшысы арнайы құттықтап, игіліктісіне сәттілік тіледі. Выражаю вам благодарность, пожеланиями крепкого здоровья, вдохновения и дальнейших успехов. Қасым Жомарт Тоқаев, президент Республики Казахстан. Қор атындағы гранттан бөлек студенттерге жақсы оқуға, білімге ынталандыру мақсатында ай сайын 15-20 мың көлеміндегі шәкіртақы тағайындалған. Биылғы қашықтан оқу кезінде де мұқтаж отбасылардағы 50 балаға смартфон үлестірілген. Жалпы әр 90 сайын мектеп формасы қажеттіліктермен қайырымдылық жасау қордың дәстүрлі бастамасына айналып отыр. Бұл марапат жалғыз ғана менің еңбегім емес. Мектепте еңбек етіп жатқан ұстаздардың да үлесі бар. Жалпы Қаратал ауданының марапаты десем де болады. Дәл қазіргі уақытта қордың жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Онда 50-ден аса бала арнайы білім гранты мен мамандық алып, аз қамтылған отбасыға арнайы әлеуметтік көмек көрсетілуде. Мұндай игілікті іс одан әрі де жалғасын таба береді.
Сапарында облыс әкімі Кемел Тоқаев атындағы орта мектепті кеңейту, жапсаржай салу жобаларымен танысты. Бүгінде бұл білім ошағында мыңға жуық бала оқып жатыр. Негізінен мектеп 640 орынға лайықталған. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Үкімет корона індеттің екінші толқынына жан-жақты дайындық жасады. Бүгінде елде жеке қорғаныш құралдары мен 91 түрлі дәрі-дәрмектің екі айлық қоры бар. Бұл туралы аптада үкімет отырысында Асқар Мамин айтты. Премьер-министрге есеп берген аймақ әкімдері де кеселге тойтарыс беруге әзір екендіктерін хабарлады. Мәселен, Алматы облысы бұл іске 13 миллиард теңге бөлген. Оның ішінде екінші толқынға 8,1 миллиард теңге бағыттапты. Облыста 5280 инфекциялық төсек дайын, 200 орындық инфекциялық аурухана ашылды, 4 ахуалдық орталық құрылды, 13 ауруханаға оттегі станциялары орнатылды, техникалық базаны ғайтылуда, 3 компьютерлік томограф, 18 рентген аппараты, 150 өкпе желдеткіші, 180 жедел жәрдем көлігі, 12 жылжымалы кешен сатылып алынды. Амандық Баталыптың ақпарынша... Сәмәтіспә, құрметті Асқар Ұзақпайұлы. Корона пневмонияны ерте сатысында анықтайтын жаңа цифрлық жүйеде енгізілді. Құрметті Асқар Ұзақпайұлы, сіздің кешегі тапсырмаңызға сәйкес тұрақтандыру қорына қосымша 800 миллион теңге бөлініп 1,3 миллиард болды. Қазіргі кезде инкассо бірыңғай дистрибьютормен 500 миллион теңгеге дәрілік заттардың 30 түрін сатып алуға келісімшарт жасалды. Сондай-ақ СК фармация арқылы дәріханалар үшін 33 түрлі дәрілік заттар алу үшін өтінім берілді, 1 миллион бетперде алынды. Ауырып еміз дегенше ауырмаудың жолын ізде деген өміршең нақыл. Корона індетпен күресте де алдын алудың маңызы зор. Өкініштісі қарапайым халықтың инфекцияға еті өліп барады, тым ұзаққа созылып кетті. Қорқа-қорқа батыр болдының кері. Бірақ бұл дұрыс емес, сау болғысы келгеннің сақ болғаны ләзім. Президенттің өзі де қырағылығы мүлгіп бара жатқан жұртты мониторингтік топтар тексерулері арқылы селт еткізуді тапсырғаны мәлім. Біздің аймақта да жұмыстары жанданып жатыр. Қаланың қақ ортасындағы тойхана, түс тойдың дәл қызған кезі. Бұл жерде шағын құдалық өтіп жатыр екен. 4 стол, 40 адам. Қуаныш иесі болмайтынын біле тұра жасадым деп ақталады. Той өтіп отыр. Бізге 40 адамға болады деген сөз жасалынды. Болмайды. Үйге үйіп қонақ шақырмаңыз, топ жинамаңыз деген ескертпелердің елге айтылып келе жатқанына жарты жылдан асты. Талап ортақ, заң ортақ. Өзгенің де, өзінің де қауіпсіздігіне бейжай қараған тойхана әкімшілігіне мұнда айыппұл салынды. Шамамен 4 миллион теңге. Ауыл кафесінде де ауылдастар жиналыпты. 15 шақты адам сенбілік кешті көңілді өткізіп отыр. Бірақ арақашықтық, санитарлық талап мүлде көрінбейді. Мониторинг тобы азаматтардың шұғыл тарауларына пәрмен берді. Сауықтан бұрын денсаулық маңызды екенін баса айтты. Если вот такие мероприятия будут проводиться везде, то мы не справимся, мы не спасем вашей жизни, если вы друг друга заразите. Бұл тойхананың арты, бірақ қазір, дәл қазір автотұраққа ұқсайды, себебі тойға келген қонақтар көліктерін осында тығып қойған. Шамамен 10 шақты машина осында тұр. Toyota, Nissan, Mercedes көліктердің түр-түрін табасыз мұнан. Тойға келген тойшыл қауым көрінбес үшін ғимараттың артына жасырыпты темір тұлпарларын. Алдыңғы есікті құлыптап, өздері де артқы жақтан кіріп шығып жатыр. Бірақ мониторинг тобының назарынан тыс қалмады. Білесіз қой да, бас санитарлық дәрігердің қаулы бар. Осындай тойларда өткізуге болмайды қазір таңда. Тойдағы қызмет көрсетуші қыз жігіттерде карантин талаптарын ұмытқан. Бетперде тағуды ұят көрді ме, өздерімен алмапты. Қаз бар, кекелейм. Қалай бар, кекелейм. Уже қанша бір сағат жүрсін осында. Кім біледі, может, ауру шығу болады. Сен өзің денсаулығың нетпейсің ба? Жалпы бір күндік рейд барысында мониторинг тобы оннан аса ресторан кафені аралап қайтты. Есіктен ентелеген індетке қарамастан бәрінде той, қуаныш. Алайда ертеңгі күннің амандығын бүгіннен ойлаған жөн. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Күз
бабында қара суығымен бір қарып, мизам шуағымен бір қыздырып, қарық қылып құбылып тұр. Жиынтерін аяқталуға жақын. Маңдай тері өтелгендері де ауарайы қолайсыздығынан шығын көтергендері де бар. Әйтсе де ғылыммен тығыз байланыс жасап, озық әдіс технологияларды жүйелі қолданғандар ұтыла қойған жоқ. Бұл қатарда сала бетжүздіктерінің бірі агрохолдинг ірі Байсерке Агро бар. Аптада тыныстырлығымен Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Султан Дүйсенбінов жақын танысып қайтты. Байсерке Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі көп салалы шаруашылық. Мұнда агро сектордың барлық бағытымен айналысады. Мал өсіру, егіншілік, өсімдік шаруашылығы, ет пен сүт өнімдерін өңдеу жолға қойылған. Егістік алқаптан жоғары сапалы өнім алу үшін холдинг ғылыми зерттеу институттарымен әріптестік байланыста. Ғылым мен тәжірибені ұштастырып, қазірдің өзінде айтарлықтай нәтижеге қол жеткізіп отыр. Мәселен, жүгері әр гектарына 120-140 центнерден, ал соя 32-ден 49 центнерге дейін өнім береді. Өткен жылы республикада сояның орташа өнімділігі гектарына 19,5 центнер болған. Жоғары көрсеткіш шаруалар жұмысын облысқа келген сенат депутаты Султан Дүйсенбінов осылай бағалады. Байсерке Агроның өсіріп атқан өнімдерінің сапасын, соның технологиясын қарап, сабақтасты өткізіп, институттармен осы шаруа қожалықтарын араларын қосып, осы жерде өнегелі технологияларды, жаңа технологияларды көрсететін бір жақсы мекеме, өнегелі мекеме деп айтуға болады. Байсерке Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қарамағында бүгінде 3600 гектар егіс алқабы бар. 500-інде тамшылатып суару жүйесі қолданылып отыр. Мұнда да институт ғалымдары жұмыс істеп жатыр. Мақсат – отандық тұқымға сұранысты 50%-ға жеткізу. Әзірге бұл көрсеткіш 30%-ды құрап отыр. Так как наша страна ежегодно закупает. Біздің ел жыл сайын шетелдік серіктестіктерден 600-700 миллион теңгеден асатын тұқым сатып алатындықтан біз қазір олармен тұқым өңдеуде бәсекелес болғымыз келеді. Өзіміздің будандарымыз болғандықтан жаңа технологиялық операцияларды орындап жатырмыз. Бұл бағытқа қолдау зор. Институт ғалымдармен бірлесіп ең көп сұраныстағы тыңайтқыштарды, қажетті өнімдерді анықтап алдық. Енді мақсат сұранысты өзіміз қамтамасыз ету. Басқосуда мал шаруашылығындағы жетістіктер де таныстырылды. Жаңа технология ірі қараны 16 айда 380-400 келіге дейін алуға мүмкіндік беріп отыр. Бүгінде фермада 600-ден аса зеңгі баба төлі бар. Заманауи тәсілмен күніне 32 литр сүт алынады. Жақында 800 басқа арналған тағы 2 кешен салынбақшы. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талғар ауданынан. Қазақстанда балық шаруашылығының бағы жанын қырамай тұр. Су көп бола тұра, 2019 жылы балық және балық өнімдері нарығы 66 мың тоннадан аспады. Сараптамалар елдегі су ресурстары 600 мың тоннаға дейін балық өсіріп, экспортты 10 есеге арттыруға мүмкіндік барлығын анықтаған. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевта жаңа жолдауында салаға ерекше мән беруді талап етті. Қазір экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі балық шаруашылығына қатысты заңдарды қайта ақтарып жатыр. Шикі тұстарын өзгертпек, субсидия жолдарын қарастырмақ. Балықтың адам ағзасына пайдасы зор, бірақ оған сұранысты жабу үшін өзен көлдерге қол сала беру орынсыз. Жасанды көлдері бар балық шаруашылықтарын дамытқан абзал. Ал саладағы басты проблеманың бірі білімді ихтиолог мамандар тапшылығы. Осыған байланысты кей шаруашылықтар өз проблемаларын өздері шешіп отыр. Мәселен, Еңбекші Қазақтағы Есік Форель биыл 6 айда 30 шақты маманды өз мүмкіндіктерімен оқытып алыпты. Ауыл шаруашылығы мамандары мал ұстағанға қарағанда балық ұстаған тиімді дейді. Арықтың бойында алақандай көлің болса болғаны қыс қыстау жаз жайлау деп сабылып жүрмейсің. Шабағыңды өсіріп шаруаңды шалқыта бересің. Әне сондай аз шығын мен мол пайда тауып отырған өндіріс ошағының бірі Есік Форель шаруашылығы. Ай сайын 20 тонна балық етін нарыққа шығарады. Бағасы мал етінен қымбат болмаса арзан емес. Әр килограммы 1800-ден 2000 теңгеге дейін жетеді. Балықтың падишасы атанған бұл форель тұқымды балықтар өзге су жануарларына қарағанда салқын суда өмір сүруге, өсіп өнуге өте бейім келеді. Мына менің алдымда тұрған бассейнде салмағы 2-3 килограммға дейін жететін 2 жылдық форель тұқымының 30 тоннадайы бағылып жатыр.
Балық өсіру Мәрлен Тұрсынәлінің өз мамандығы. Үш жылдан бері осы шаруашылықтың басығасында жүр. Есік өзені бойында 10 гектар жер телімі бар. Таудың суы тоқтаусыз, көлшіктер үнемі тазарып отырады. Сәйкесінше өнімі табиғи таза. Мұнда 4 бассейн мен 150-ден аса бөшкілер бар. Шаруашылықтың жылдық қуаттылығы 250 тоннаға жетеді. Тек бірет деген айы балық азығы мен уылдырық түгел шетелден келеді. Алайда сапалы өнімге нарықта сұраныс зор. Біздің балыққа экологиялық жағынан таза болғандықтан біздің балығымызға өте сұраныс өте жоғары. Өйткені көріп отырсыздар, қандай таза суда өсіп жатыр. Уылдырықтарын біз Европадан аламыз, Польша мемлекетінен және Дания мемлекетінен аламыз. Оны арнайы өзіміздің инкубаторный хозяйстволарымыз бар. Сол жерде 5 граммға дейін сол жерде өсіреміз. Үйірде артизандық сумен толық қамтамасыз етілген, сол жерде өсіреміз. 5 граммдық шабақтар осы бөшкелерде жеке-жеке салмағымен бөлініп, ерекше күтіммен өсіріледі. Қызық естілетін шығар, балықтарды ванналарда шомылдырамыз дейді мамандар. Олар тауарлық деңгейге, яғни 350 граммдық салмаққа жеткенше, 7 ай уақыт қажет болады. Қазір бұл қазандықта салмағы 21 грамм шығатын 261 килограмм шабақтар бағылып жатыр. Шаруашылыққа ай сайын салмағы 5 грамм болатын шабақтан 100 мың данасы жеткізіледі. Олардың күтімінің жақсы жаман болуына қарай 70-90% қатарға қосылады екен. Ал бір қызықты дерек айта кетейін. Балықтың жейтін жемі олардың көзінің көлемімен бірдей болады. Үлкен балықтар үлкен-үлкен түйіршіктегі жемдер жесе, ал мына кішкене шабақтар мына өздерінің көзінің көлемімен бірдей дәл осындай ұсақ жемдерді жейді. Балықтарға әртүрлі ванналар жасаймыз, көптеген препараттармен жұмыс жасаймыз. Оларды формалинде, метилен синиде шомылдырамыз. Сол арқылы біз балықтардың көптеген ауруларын алдын аламыз. Ол балықтарға жара шығады сырттарына, және де асқазандарында, қолымда дұрыс жемеген асқазанда ішек жолдарындағы аурулар болады. Солардың барлығын қадағалап, ол аурулардың жол бермеу үшін алдын алып қадағалау жұмыстарын жасаймыз. Бұл бойжеткен Қазақ ұлттық университетінің 4-ші курс студенті. Теориядан көріп, практиканың әлде қайда берері көп екенін жақсы біледі. Сәйкесінше форель шаруашылығында балықшылар мектеп ашылған 6 айдан бері жұмыс істеп келеді. Жүйелі білім алған жас маман осы мектепке келіп, болашақ жұмысын көзбен көріп, қолмен ұстап үйренді, тиесіліне игерді. Іздегенге сұраған деген қазір елдегі тапшы мамандарды әзірлеуге аталған шаруашылық өз үлестерін бір кісідей қосып отыр. Аз уақыт ішінде жас шамасы әртүрлі 30 шақты ихтиолог маман дайындаған. 6 ай болды құрылғанына. Қазіргі таңда 30-ға жуық шәкіртіміз бар. Оның оны шаруашылық ашты деп айталамыз. Біз балық мектептің 10 жылдық тәжірибемен бөлісе аламыз. Біріншіден ерекшелігі, екіншіден аз шығынды, көп өнімді шаруашылық ашуға көмектесе аламыз. Үшіншіден 70% бізде практика, 30% бізде теория болады. Аталған балықшылар мектебі келесі жылы 600-ден аса шәкірт тәрбиелеуді жоспарлап отыр. Мамандар бұл бастама елдегі балық шаруашылығының санын көбейтуге өз септігін тигізеді дейді. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әр адам жылына 16 келе балық етін жегені жөн десе, бізде бұл көрсеткіш небәрі 4 келеге әрең жетеді екен. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Бұқаралық спортты дамыту мемлекеттік маңызды тапсырма. Аясында Алматы облысының аудан қалаларында жаппай заманауи дене шынықтыру сауықтыру кешендері салынып жатыр. Талай қолданысқа берілді, талайының құрылысы қызу. Жалпы салаға қолдау зор. Нәтижесінде жетісулықтардың бұқаралық спортпен айналысу көрсеткіші 30%-ға жетті. Халық саулығы үшін маңызды нысандар салу ісіне қоғамдық қорлар да атсалысуда. Мәселен, Аманат атты құрылым Қарасазда заманауи дене шынықтыру және сауықтыру кешені ашылуына себепкер болды. Қарасазда алғаш рет бой көтерген сәулеттік ғимараттың ашылуына елдің игі жақсылары жиналды. Ақсақалдар ақ батасын беріп, азаматтар ағзарма тілектерін аямады. Салтанатпен лентасы қиылған су жаңа спорт кешенінің жалпы көлемі 500 шаршы метрге жуықтайды. Волейбол, баскетбол алаңы, стол теннисі.
бокспен күреске арналған құралы жабдықтардан бастап, зіл темір кіртасы дейсіз бе, спорттың қай түрімен айналысам деген жасқа бар жағдай жасалған. Бұл жерде жаңа бокс, волейбол, баскетбол, шаңғы спортын дамытамыз, күрес болады, қазақша күрес, жүзу үйірмелері болады. Бұл аудандық жаңағы спорт комитетіне қарайды, және филиалы болып, осы жерде үлкен ғимарат болып бой көтерді. Тек қана қуаныш жақсылықтар үшін осы жерде, болашақ ұрпақ үшін барлығы. Бір кезде мысалы Мұқағали Мақатаев, Райымбек бабаларын мақтан тұтса, қазір де шығып жатыр осы елден. Спорт, атақты спортшылар, ақындар, міне бірінен бірі ешқашан жақсылық үзілмеген қасиетті топырақ, міне соған үлгі ретінде жасалып жатқан істер осылар. Атап айта кетерлігі, аталмыш кешен Қарасаздағы Аманат қоғамдық қорының ұйымдастыруымен ауыл азаматтарының ауыз бірлігі арқасында бой көтерді. Туған жерге ту тігуді қашанда парызым деп санайтын алыс шуықтағы ел азаматтары түгел дерлік атсалысты. Сөйтіп берекенің қазанын қайнатқан қарасаздықтар 37 миллион теңгенің басын құрап, ағайынның көптен күткен тілегін орындады, жылға жеткізбей сәулетті нысан салып шықты. Бұған әсіресе көзінде от ойнаған жастар жағының қуанышы ерек. Бұрын соңды Қарасазда бұндай спорт комплекс болмаған еді, міне ағаларымыздың үлкен кісілердің қолдауымен жастарға мүмкіншілік беріліп осындай үлкен міне Ақсарайда ғимаратымыз салынып жатыр. Бұл деген біз сияқты ауылдың балаларына үлкен мүмкіндік. Енді осы Құдай қаласа осы жастардың атынан, Қарасаздың жастардың атынан осы әлем чемпионы Қазақстанның туын көпке желбірететін жастар шығады деп сенім білдіреміз. Көп-көп рахмет. Әр кезде спортпен айланысып, қазақтың елінің ауданымыздың атын шығаратын мықты белді жанашыр, қазақтың көк туын көтеретін, елімді еңірейтін азаматтар көп шықса деген ниетті. Бүгінде Нарынқолда облыс әкімінің қолдауымен Жетісу жерінде бірегей дене шынықтыру және сауықтыру кешені бой көтеріп жатыр. Оған қоса келесі жылы Сүмбе және Қызылшегіре ауылдарында дене шынықтыру кешендері бой көтермек. Ал өткен жылы Талас ауылында дәл осындай нысан пайдалануға берілген. Құрманжан Қасым Жанлуа, Аманжол Жәнкешев, Жетісу арнасы. Қазанның соңғы жексенбісі әлеуметтік сала қызметкерлерінің күні. Осыған орай бірқатар сала маманы марапатталды. Салтанатты жиын облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұмановтың қатысуымен өтті. Алдымен өңірдегі әлеуметтік сала жұмысынан фильм көрсетілді. Айта кету керек, бүгінгі күні облыс аумағында 3000-нан аса әлеуметтік сала қызметкері бар. Биыл аз қамтылған 33,7 мыңнан астам азаматқа 5,567,000,000 теңге мөлшерінде әртүрлі әлеуметтік көмектер көрсетілді. 67,000-нан аса мүгедек бар. Бұл санатты адамдарға облыста баса көңіл бөлінеді. Осы жылдың өзінде оңалту шараларына 5,200,000,000 теңге бөлінді. Бұл қаржы көлемі жылда өсіп отырады. Осылай деген Батыржан Байжұманов салтанатты шараға жиналғандарды облыс әкімінің атынан құттықтады. Жиынға әр ауданның әлеуметтік сала өкілдері де онлайн қатысты. Еңбек еселенген үш орталық директорының кеудесіне Қазақстан конституциясына 25 жыл мерекелік медалі тағылды. Алматы облыс әкімінің алғыс хаттары табысталды. Оған қоса үздік еңбек әулеті, жұмыс істейтін жастардың үздік тәлімгері, өндірістің үздік жас маманы номинацияларының жеңімпаздары да марапатталды. Тағы бір парасына 50,000 теңгеден қаржылай сыйақы берілді. Әлеуметтік сала қызметкерлерін атап өтіп, олардың үлкен еңбектеріне баға беріп, бір жағынан рахметімізді айтып өткізген іс-шара болатын. Мен тағы да осы әлеуметтік сала қызметкерлерін кәсіби мерекесіменен құттықтаймын. Жүректері жылы, табыстары мол, өздері мейірімдері мол болып, қолдарына қуат беріп, аманат етіп тапсырған адамдары да, істеп отырған жұмыстары да әрқашан жемісті болуына тілектеспін. Оның жан дүниесі сұлу, жүрегі ыстық, пейілі таза. Айналасына шуақ шашып жүреді. Тағдыр тәлкегіне түссе де өмірге құштарлығын жоғалтпаған. Тіршілікке ынтық, таңға жайып суреттер салат, картиналарының да мазмұны позитивті. Көпке қуаныш сыйлап жүр. Бұлғын Жұмабекова Қапшағай қарттар мен мүгедектер үйінде тұрады. Екі аяқтан бір қолдан айырылып арбаға таңылған. Бірақ мойымапты. Әр күн Алланың сыйы дейді. Мойымау керек. Мойымау керек, шыдау керек, шүкіршілік ету керек, сабырлық ету керек. Сол ілініп, салынып, инеден жіп құралып, сөйтіп болады. Ешқашанда бірден сразу бірден бола қалмайды.
Бұл рухы өр жігері құрыштай қазақ қызы Бұлғын Жұмабекова, Қапшағай қаласындағы қарттар мен мүгедектер үйінің тұрғыны. 2010 жылы пойыз тазалықшысы болып жүргенде жан түршігерлік шырғалан орын алып, вагондардың арасына қысылып қалған. Су шерлігі бар екен, жаны аман қалды. Десе де 32 жастағы келіншек сол жолы бір қол екі бірдей аяқтан айырылды. Сөйтіп жақындарына салмақ салғысы келмеген қайсар қыз 2012 жылдан бері осы мекемені паналап келеді. Көкіректі кеулеген арман мен аңсары, іштөртеген әттеген айымен ауыр мұңы нәзік жанына маза берсін бе. Ал сондағы көңілгі жалғыз демеу болары осы қылғалама. Жоғары оқу орнын тамамдамаса да қиялдан туған осынау ғажайып картиналар Бұлғынның ішінде бұғып жатқан асыл дүниелер іспетті. Күлдерімден әрбір картинканың қылықтары да сарыда қызыл ашық көй көріпсіз көрімізе. Ашық негізі. Ойлаймыз, ашық свет, өмірімізде ашық болса бәрі. Темный краскалар аз болса, светлылар көп болса. Бұлғын Мұрсәлім қызының картиналарында нәзіктік пен сұлулық, көрікті гүлдер көмкеріп, тамаша табиғатпен жымдасқан қамсыз ғұмыр, еркіндік пен еркелік, жалғыздықтан ада риясыз махаббат, болмысындағы өрлік пен асау жастық сияқты пенде қиялындағы құнды дүниелер бейнеленеді. Десе де басқа түскен қорғасындай ауыр тағдырына ахұрып налып, өзегі талып өкініп отқан аруана жоқ. Қайта қатал сынаққа қасқая қарап, қиындыққа бас иесі келмейді. Негізі маған бұл өмір, бұл мына интернат, мына осы мүгедектік өмір маған көп сабақ болды. Мен кейін картегенде, зато мен өзім шүкір тобы ойлайым енді. Келешек жастарымызға, болашақтарымызға мен осындай күйде отырып, сөзбен айта алмасам да, осы картинка арқылы жеткізіп, түсінерін адам түсінеді, өнердің адамдары деп ойлаймын. Бұл үлкен сабақ болар. Жаңағы жарым жан болып қалғаныңа қарамайық, әлі де өмірге құштарлығы бар. Жас, жалынды, ашық, жарқын, барлық адамдармен тіл табысып кете алады. Мейлі қалай десекте сүйегі сүттен, жүрегі еттен жаралған адам баласы ғой. Өзі арбаға таңылғанмен ақшабұлттың ар жағында қалықтап жүрген асау армандары да аз емес. Ендігі өмірдегі басты қызығы жалғыз ұлы. Биыл универдің соңғы курсында оқиды. Күні-түні кірпігілмей жаратқаннан тілейтіні де сол құлыншағының амандығы. Кейін үлкен болғанда, мама, мен сені алып кетемін дедім. Мама, мен сені дипломы бітірші. Я, олым, мен сенімен тұрамын ғой деймін. Немере сүйгім келеді, келін көргім келеді. Оларға да өзім тәрбиемді бергім келеді. Рисование сабағынан мен де бір ұстаз болғым келеді келешекте. Осынау жұмыр жер бетінде неше қилы тағдыр иесі бар. Кейбірі сыңғыш, морт кеткіш. Тіпті кейбірі 12 мүшесі сау бола тұра масылдыққа бейім. Өмірге өкпешіл, ал жалғыз қолымен ақ кез келгеннің қолы жетпесті бағындырып, таспауыр тағдырын күле қарсалып сырласын айналдырып отырған Бұлғындай жігерлі анаға қарап, сүйінбеске қызық басқа шараңыз жоқ. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Аққан жұлдыз құласа, Талдықорғанда Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығына орай жаңа туынды сахналанды. Ұлы ойшылдың ғибратты ғұмырын Бекен Римов атындағы Алматы облыстық драма театрының шығармашылық ұжымы сәтті бейнелеп шықты. Ұла Әбу Насыр білім бағалай білгенге терең теңіз. Оқиға басы осылай басталады. Әбу Насыр бала күннен ақ әлем білімге үйір болып өседі. Әлемнің бірінші ұстазы Аристотель мен Платонның шығармаларынан сусындап ғылымға ден қояды. Фараб пен Бұқарада бастапқы білім алған соң, оны жетілдіру мақсатында Бағдатқа келеді. Өмірінің нағыз тартысты кезі осында өрбейді. Шығыс шаһарында жүріп, оқып-тоқып қана қоймай, әділдік пен әділетсіздікті басынан өткереді. Жастың ғылым жолындағы бастапқы еңбегі құнды болса да, қарсыластары жолын кеседі. Досым, өткенде ескертіп едім. Сейфман апа соқтықпай тек жүрші дегенін қайда? Тыңдадың ба? Мұндағы Сейфман ап сол заманның бай бағланы, білімді де, ғылымды да, атақ бәрін ақшамен сатып алғысы келеді. Әбу Насырдың талабын біле тұра, оны мойындағысы келмейді. Жолын кесу үшін бар айласын жасайды. Алдымен әл-Фарабидің жанында жүрген достарына қиянат жасайды. Тайманәлі деген жолдасын сүйген қызынан айырады. Екеуіне у беріп, өлтірмекші болады. Алайда қос ғашық ажал аузынан Әбу Насырдың емшілігінің арқасында аман қалады да, оларды Қыпшақ даласына аттандырып жібереді.
Басқа кейіпкер емес, мынау Әл-Фарабиді алса, ол сегіз қырлы бір сырлы. Ол тек қана жаңағы бір образдық емес, өздеріңіз білесіздер, ол философ. Ол бүкіл әлемді тексерген, ол ақын, ол медик. Соның бәрі мынау жаңағы бір сағат 20 минутта өткізу өте қиын болды. Сондықтан да өзінің формасын енді ойлап тапқандай болдық. Айтып кетейін дегенім, мынау жаңағы Қазақстанда ең бірінші театр осы Әбу Насыр Әл-Фарабиді қойып отырған. Алла бұйыртса, Бекен Римова атының театрын тарихында қалып отырған. Қойылымда Әл-Фарабидің үш кезеңі жеке-жеке көрсетіледі. Мұнда бала Әбу Насырды Дулат Жара басып сахналаса, жас кезін Жасұлан Заманбеков алып шықты. Ал ең жауапты әрі қалың қазаққа ғұлама болып танылған болмысын Серік Нұрқалық ойнайды. Бүгінге дейін сан рөлді сомдасам да дәл бұлай қобалжымадым дейді актер. Себебі? Енді бұл кісінің бейнесін сомдау деген өте бір жағынан күрделі дүние болды мен үшін, өте күрделі. Оның үстінен мен қазір соны түгелдей ол кісінің жағы барлық ғұмырын зерттеп білдім деп те айтудың өзі артық болады. Жалпы материалды толық бойымызға сіңірудің өзі үлкен күш болды. Оның кейін қазіргі мүлке бізге жауапкершілік өте үлкен болды. Ол кісінің жазған трактаттарын оқысаңыз, мысалы бізге өте ауыр тиіп жатыр мысалы. Оны жете түсінудің өзі қиындау оқу болды. Талдықорған төрінде алғаш сахналанған туындыны көрермен жоғары бағалады. Бір жарым сағатқа жуық сахнада қойылым қойған әртістерге залдағылар ерекше қошемет көрсетті. Сұңғыла өнердің көгінде жүрген сан талантқа ыстық ықыласын тоқтаусыз шапалақпен білдіріп жатты. Тамашалауға келген облыс әкімінің орынбасары да жылы лебізін білдірді. Мерейтой аясында атқарылып жатқан жұмыстарды оң бағалап, өнерпаздарға аймақ басшысы Амандық Баталовтың ықылас гүлін табыс етті. Әл-Фарабидің 1150 жылдығына арналған қойылым енді өзге өңірлердің сахнасында қойылады. Келер апта ұлы Абайдың туған өлкесінде көпшілікке ұсыну жоспарланып отыр. Кәмшат Мұхамеджан, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгінде осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпақ аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.